Ал Таразда жалпы жұмыс өтілі 80 жылдан асатын дәрігерлер әулеті тұрады. Өмірінің жарты ғасырға жуық уақытын адам өмірін сақтауға арнаған. Әбдутәліп Әшірефті бүгінде ел таниды. Оның Руслан, Тимур атты екі ұлы да әке жолын қуған. Дәрігерлер отбасы жылына 3000-нан астам науқастың жүрегіне операция жасайды. Ал Әбдутәліп Әшіреф осы уақытқа дейін 4000-нан астам адамның жүрегіне екінші дем беріп, білген түйгенін жас мамандарға үйретуде. Если взять общее количество операций на сердце в мире, әлемдік статистика бойынша жүрек ауруымен келетін науқастардың 70% коронарлық артерия ауруына шалдыққандар. Ал 15% туа бітті жүрек ауруы барлар. Жалпы жыл санап бұл ауру түрлері жасарып барады. Біздің облыстың өзіне 4-5 мың адам коронарлық артерияның бітелуі бар жолын анықтауға кезекте тұр. Ал біз істейтін орталықта жылына 2000-нан аса науқасқа ота жасаймыз. Бала кезден әкем сияқты дәрігер болуды армандадым. Үнемі науқастардың алғысын алып жүретін. Қазіргі кезде үлкен ұлымды Асфендияров атындағы университетте дәрігер оқуын оқып жатыр. Ата жолын қуып, халыққа көмектескісі келеді.